Армандар бір түнде орындалмайды. Мен сіздердің көз алдарыңызда өстім. Әрбір кезеңді бірге өткіздік. Әрбір жазылған әнде сіздердің де іздеріңіз бар. Маған көп адам «Сенің әндерің менің өмірімнен алынған секілді» деп айтады. Оның себебі, менің музыкам тек менікі емес, ол біздікі. Маған жай ғана сәттілік серік болған жоқ. Мен бір күні оянып, осы жерден табыла салған жоқпын. Жоқ, мен өз арманымның соңынан жүгірдім. Күн сайын, сағат сайын, әрбір қадам сайын. Міне, енді көзді ашып жұмғанша менің сахнада жүргеніме 5 жыл уақыт өтті. Мен соны сіздермен атап өткім келеді. Бұл 5 жылдық еңбектің нәтижесі. Менің үздік концертім, 9 мамыр, Алматы Арена. Кездескенше, тыңдарман! Кездестік сол бір көктемде.